Осыдан екі апта бұрын басталған күзгі екі айлық сенбілік жұмыстары жалғасып жатыр қаланың әр аймағында. Скверлер мен саябақ мекеме маңдарында тұрғындар сенбілікке шыққан. Тахай Уахтанов скверінде жұмыс қызу, сондай-ақ облыстық драма театр ұжымы да жұмыла іске кіріскен. Драма театр ғимаратының артқа аумағын қаулап өскен шөпке толып кеткенін айтып, өткен аптада өңір басшысы сынға алған болатын. Бүгін театр қызметкерлері қолына құрал сайманын алып, сүйікті өнер ордасының айналасын қоқыс тазартты. Бүгін мына сенбілікке шығып жатырмыз, театрдың ұжымын көріп тұрсыздар, театрдың айналасын бәрін тазартып жатырмыз. Тазалық адамның өзінің денсаулықтың кепілі дейді. Бұл тазалықты жылда жасап жүрміз ғой, бұл үрдіске айналған. Енді мына үлкендері бар, жастары бар. Әр бір сенбі сайын шығып жатырмыз, театрымыздың өзімізге берілген аумақты барлығын тазартудамыз. Қалалық адамдарды да көріп жатырмыз. Осындай сенбіліктерге шығып жатқан бұл дегенің енді адамға денсаулығына да жақсы, қаламыздың өзің таза болған бізге де жақсы, балаларымызға бұл үлгі. Бізден кейінгі қазір өсіп келе жатқан мектептегі балаларымыздың барлығы да осыны көріп, олар да осындай тазалыққа шығады деп ойлаймын. Барлықтарыңызды да бүгінгі мынау қарттар күнімен құттықтаймын. Бүгін біздің де мерекеміз енді. Сондықтан міне мереке күні мен қолымды көтеріп тұрып шығып жатырмын. Нөмірі 6-шы орта мектеп пен қалалық әкімдік арасындағы мына қоқысы ешкім елемеген секілді. Бұл жерде қаптаған бос бөтелке, қағаз тіпті мал сүйегіне дейін шашылып жатыр. Ал нөмірі 2-ші қалалық емхана қызметкерлері болса, мекеме маңындағы өзіне бекітілген скверді тазалап жүр. Мұнда да қоқыс шашылып жатыр. Өнеркәсіпті қауіпсіздік департаменті мекеме жанындағы скверді тазартуға кіріскен. Бұл осы аудандағы тұрғындар көп өтетін жердің бірі. Мекемеден 10 шақты қызметкер сенбілікте жүр. Департаменттің айналасын тазарттық. Біз осы жұмыстарды алдын тапқыдан бастадық. Осы жұмыстарды департамент осы жылда шығады тазалыққа. Осы бүгін айналамызды тазарттық. 8 мешок болды тазартқанымызда. Яғни бұл әрі қарай жалғаса береді тазалық. Күн салқынын қарамастан біз өзіміздің департаменттің тазалығы үшін және осы Ақтөбе облысының тазалығы үшін жасаймыз. Автовокзал аумағындағы Жалаңтөс батыр ескерткіші орналасқан алаңда таңертең ертемен тазалық жұмыстар жүргізілгенге ұқсайды. Қоқысты жиып арнайы қапқа салып қойған. Қонаев көшесіндегі Достық демалыс алаңында да СНПС Ақтөбемұнайгаз акционерлік қоғамының қызметкерлері тазалық жүргізді. Сондай-ақ Әлия Молдағұлова атындағы халықаралық әуежай маңына да таңертең ертемен сенбілік жасалған. Қаланың ескі аудандағы Зинченко көшесінде Зинченко ескерткішінің алдында жұмыс қызу. Агроөнеркәсіп кешені облыстық аумақтық инспекциясының ұжымы санитариялық тазалық жұмыстарына үлес қосты. Екі айлық сенбілікке. Бүгін уже үшінші сенбілік. Мына жердің бәрін тазалап, тазалап жатырмыз. Мына шөптердің бәрін қырқтық алдында. Соны тазалап, мына үйлерді өздеріңіз көріп отырсыздар, қырқып тазартып жатырмыз. Иә, үшінші жеті болды. Адамбыз бүкіл ұжым енді. Осы ұжым, кейбірлері командировкада, кейбірлері жаңағы постта отыр. Енді мына бос отырғандардың бәріміз келіп осы сенбілікті, жеті сайының сенбілікті өткізіп жатырмыз. Барымыз шығып жатырмыз. Осы мына тазалықты бәрі айналамыз өзіміздің бөлінген бөлігіміз, участогіміз. Осы жерде жаңағы бәріміз жиналып осы тазартып жатырмыз. Болашақ ауданындағы скверде де сенбілікке шыққандар қатары көп. Қолына қап ұстап, қураған жапырақ пен шашылған қоқысты белсенді түрде жинап жатыр. Облыстық және қалалық әкімдік қызметкерлері жұмыла жұмыс істеді. Бұл жерде тек қана мемлекеттік органдар емес, қаламыздың әрбір тұрғындарын және мемлекеттік емес органдарды, жеке кәсіпкерлерді осы қаламызды таза ұстауға шақырамын. Және осы қаламыздың көркеюіне тек қана екі айлық сенбілікте ғана емес, әрқашан таза ұстау біздің міндетіміз. Осыған орай атқарылып жатқан жұмыстарында нәтижесін осы қаланың қонақтары да, қаланың тұрғындары да көруі тиіс. Қаламызды таза ұстау бұл әрбір азаматтың міндеті деп ойлаймын. Ал іскер әйелдер қауымдастығы мен атамекен кәсіпкерлер палатасы бірлесе Әлия Молдағұлова даңғылындағы ұстаздар скверін тазалауды қолға алған. Сенбілік әр сенбі сайын өтуде. Осы көшеде біздер қоқыстар жинап жатырмыз. Әр тұрғынды әр сенбі сайын өстіп, қоқыстарды жинап,
сенбілікке қатысуды шақырамыз. Сенбілікте қала әкімі Асхат Шахаров та бой көрсетіп, санитариялық жұмыстарға атсалысты. Біз қазір мына Трансэнерго Ақтөбе су энерги мекемесімен бірге мына Ереедіге енді күретамыр жол және қаламыздың кіреберіс жолы болғаннан кейін 100-ден астам өкілдері осы мекемені шығып, барлық осы жолдың жиегін жинап келеді. Сондықтан қазір қаланы аралап, тағы да келесі облыс әкімінің жиында барлық мекемелерге баға беретін болады. Тағы да айтайын, қала өзіміздікі, сүйікті қаламызға іспен жанашырлық көрсетем дегендерге қазіргі таңда мүмкіндік бар. Сондықтан осы сенбіліктерге және осы екі айлыққа қатысып, өз ниетін білдіруге шақырамын. Айтуынша, әлі де қоршыған орта тазалығына немқұрайлық қарап жүргендер жетерлік. Айыппұл арқалағандар да бар. Жергілікті полицияның өкілдері барлық қаламыздағы аумақтар аралағаннан кейін 102 айыппұл салынған болатын. Және тағы да қосымша бір бөлек енді шыққаннан кейін жақсылап жинау мәселесі де қатаң бақылауда, себебі шыққаннан кейін аумақтарды барлық қоқысты жинап полигонға шығару мәселесін ол да бақылап отырмыз. Сондықтан қайтадан бүгін осы сенбіліктен кейін жергілікті полицияның өкілдері аралап, осыған байланысты уведомление немесе айыппұл салуға кірісетін болады. Осы тұста көші-қон қызметі комитетінің айналасында қураған күзгі жапырақтың тазаланбаған көзіміз шалып қалды. Жалпы өткен аптада 21 мыңнан аса адам сенбілікке қатысып, шаһар тазалығына үн қосқан. Әр сенбі дәл осылай белсенді түрде санитариялық тазалық шаралары өткізілсе, сүйікті қаламыз гүлдене бермек. Айта өтейік, екі айлық тазалыққа жеке тұрғын үйлер мен кәсіпкерлер де бейжай қарамауы керек. Осы аралықта қала сыртындағы полигон қоқысты тегін қабылдайтынын еске сала кетейік. Жансая Әбдікәрім, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.